52 жастағы саяси белсенді Ермек Нарынбай 40 күннен бері аш отыр. Тек су ішеді, жағдай мәз емес. 10 қарашада түрмеге барған адвокат онымен кездесе алмай қайтқан. Вчера я ездила к Ермеку, но, к сожалению, я не смогла с ним встретиться. Ермекке барғанымен кездесе алмадым. Санитарлық бөлімде жатқан ол маған келе алмады. Оның алдында дүйсенбі күні барғанымда кездесуге ұзақ жүріп әрең шыққан еді. Ермек күшін сақтап, мейлінше аз қимылдауға тырысады. Үнемі бас айнала беретіндіктен бұл жолға аштығын бас айналдыратын аштық деп атап алыпты. Міне, енді осы бас айналдыратын аштығының кесірінен адвокатпен кездесуге шыға алмай қалды. Жабық мекеменің тәртібі бойынша адвокат камераға кіре алмайды, бірақ ол сонда да кіруге рұқсат сұрап өтініш жазып кеткен. Қазір Нарынбай мекеме ішіндегі дәрігерлердің бақылауында. Аштық жариялайтын алдында 105 келі болған Нарынбайдың қазіргі салмағы 83 келіге түскен. Қан қысымы да ойнамалы. Дегенмен күштеп тамақтандыруға әлі негіз жоқ, дейді адвокат. Все, что по большому счету просит Ермек. Ермектің бар талабы сайлаудың әділ әрі ашық өтетіне уәде беру. Меніңше бұл биліктің міндеті де. Сондықтан орталық сайлау комиссиясы сайлау әділ өтетінін, сайлау хаттамаларын жариялайтындықтарын айтып, талабына құлақ асса, Ермек аштығын тоқтатар еді. Орталық сайлау комиссиясы Нарынбайдың аштығы мен талаптарынан хабардар. Сайлау заң шеңберінде өтеді деген комиссия өкілі Нарынбайдың хаттамаларға қатысты талабы бір күнде істелетін шаруа емесін айтты. Ресми сайтта қорытындылар жарияланады. Ал қазіргі заңда міндетті түрде сайтта жарияласын деген талап жоқ. Ертең ғана электронды жүйеге көшеміз деген алдымызда тұрған мақсаттың шеңберінде ол да мәселе шешілуі мүмкін. Ол үшін электрондық жүйеге көшуіміз керек. Арнайы ол үшін бағдарлама болу керек. Ол бір күнде істелінетін нәрсе емес. Ол бүкіл жүйе дайын болса, протоколды шығаруға ешқандай қиындық болмайды деп ойлаймын. Орталық сайлау комиссиясының мұндай жауабына Нарынбайдың көңілі толама белгісіз, ал мәжіліс депутаты Берік Дүйсенбинов ағорда айтып жатқан жаңа Қазақстанда адам саяси көзқарасы үшін түрмеде өліп қалмауы керек дейді. Бұндай азаматтың жаңа өліп кеткенін мен қаламаймын. Қалай болса да жанын аман алып қалуымыз керек жаңа. Күштеп тамақтандыра ма, болмаса басқа ма. Жап-жас қазақтың жігіті бұндай елімізде ондай батырлар болмаса, бұл тек бір жаңағы ылғи қорқақ пен жасықтардың еліне айналамыз. Қарсы пікір айтатын, сын айтатын азаматтардан бұларды қудалағанның орнына бұлардан айтқан пікірлерінен қорытынды шығару керек. 2015 жылы алауыздықты тудырды деп 3 жылға шартты жазалған Ермек Нарынбайды құқық қорғаушылар саяси тұтқын деп таныған. Қазақстанда өміріне қауіп төніп тұрғанын айтқан ол 2016 жылы Украинаға кеткен. Сол жақта 6 жыл тұрып, биыл ақпанда елге оралды. Келген бетте ұсталып, қамауға алынған. Адвокатының айтуынша Нарынбайдың бұрынғы жазадан өтелмеген 2,5 жылы бар. Мәншіға Саудай, Санат Нұрбеков, Азат Ньюс.